Кешер қадырлы көрмен, еферде GGTalk, экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы білім алушыларды бағалау жөндегі PISA 2022 халықаралық бағдарламасының нәтижелерін жариялады. Бұл зерттеуге жалпы 81 ел қатысқан болатын. Мен әрине түсінбеймін, басқа елдер неге қатыспайтынын да сұрақ бар әрине. Қазақстанда осы тізімде бар, бірнеше жыл болды қатысып келе жатыр. Бүгін біз осы зерттеулердің нәтижелері бойынша талқы жасамақпыз. Судья қонақтармен таныс болыңыздар. Парламент мәжілісінің депутаты Олжас Құсбеков. Сонымен қатар Нұрмұхамед Досыбаев, кәсіпкер ұстаз, мектеп мәселелері жөнінде тәуелсіз сарапшы. Қош келдіңіздер. Енді PISA бұл халықаралық оқушы қабілетін бағалау бағдарламасы. Есіңізде болса, жаңа Нұрмұхамед мырза айтып жатыр, мен қашан осы жерде келіп талқылап едік деп. Бір жыл бұрын біз Шолпан Таңатқызы Каринова, ол кезде вице-министр болған, сол кезде білім саласын талқылағанбыз Нұрмұхамед мырза. Олжас мырза, PISA рейтингі жалпы бір түсіндіріп кетсе, иә, бұл жерде жаңа тіпті мысалы жүргізушінің өзі айтып жатыр, бұл не жалпы деп, та? Нені білдіреді? Жалпы бұл рейтинг қалай анықталады? Бір жүйелі тұрғыда айтсақ, енді біз білеміз, ұлттық бірыңғай тестілеу бар екен білеміз, оның барлығы біледі, иә? Ал бұл қалай анықталады? Енді біз бағалау жүйесін екіге бөлеміз. Ішкі бағалау бар, сыртқы бағалау. Сыртқы бағалаудың жаңа халықаралық деңгейіндегі тесттер, бұлар жаңағы үш бағытта жүреді. Негізгі мақсат жаңағы ОСР елдерінің ішінде жаңа білімге салып жатқан инвестицияның көрсеткіштерінің білім арқылы бағалау, білім салына салған ақшаның несімен мөлшерімен ол жерде білім жетістіктерінің айырмашылығын көру. Сондықтан бұл біздің қазіргі бүгінгі күні көрсеткен жетістігіміз. Бір жағынан халқымыз қуанып жатыр, чиновниктер, бір жағынан бір сыни көзқараспен қараған кезде бір бәрі әлі жақсы емес. Сіз қандай көзқараспен қарадыңыз? Сіз қалай қабылдадыңыз? Енді бұрын білім саласында істедіңіз, иә? Иә, меніңше әлі жүйесінде де істедіңіз. Меніңше әлі мақтануға ерте. Мақтанатындай бір жағдай емес, өйткені біз әрқашан PISA өткеннен кейін бір сараптап оны бір білім бағдара кәдімгі өзіміздің білім саласының даму бағдарламасын, ұлттық жобаны немесе бағдарламаны бір дұрыс ретке келтірмей, өзімізді іштен бағалап, өзімізді жаңағыдай мақтап қойып жүрдік. Сондықтан бұл осы жолы осыдан бір сабақ алып, бір өзгеріс енгізуіміз керек. Бір фундаменталды өзгеріс жасауымыз керек, өйткені бұл былай бір ретке қарағанда жақсы көрсеткіш. Бірақ салыстырмалы түрде, егер оны талдайтын болсақ, ішінде көп ара жігін айыратын болсақ, ішінде көп деген проблемалар бар. Енді қосымша ақпарат ретінде айта кетейік. PISA бұл жобасының оқушылардың функционалдық сауаттылығын бағалау басыңқылығы бойынша, үш бағыт бойынша жүреді екен. Ол бірінші оқу біліктілігі, математика және жаратылыстан ғылымдарындағы біліктілік. Осы үш бағыт PISA зерттеуінде ойлау, дәйектеу, яғни мәселе қоя білу, сұрақ қоя білу, шеше білу, модельдеу, нәтижелерді ұсынудың түрлі әдістерін пайдалану секілді қабілеттер бағаланады. Осылайша халықаралық емтиханға қатысушылардың оқу біліктілігі әрекеттің үш оқу танымдық түрі бойынша анықталады. Олар жаңарту, қолдану және пайдалану. Нұрмұхамед мырза, PISA рейтинг көшбасында Сингапур тұр. Жалпы онымен қоса дәстүрлі түрде Макао, Қытай, Тайвань, Жапония және Оңтүстік Корея алдыңғы қатарда. Финляндия. Иә, негізі алдыңғы қатарда айтамын. Неге Азия мемлекеттері, жалпы Азияның мектептері енді жылда көш бастайды? Не себепті? Бұған екі бас себеп бар. Бірінші кезекте әрине де ол олардың білім жүйесінің сапасын көрсетеді. Екінші мәселе ол мына мәдениетіне тиесілі мәселе, олардың мынау жалпы білімге, үйренуге деген құштарлығы, жалпы сол ел азаматтарының, сол халықтың несі. Отырып сабақ оқуға, дамуға деген бір мәдениеті ерекше екенін көрсетеді. Мысалы, себебі білім жүйесін туралы айтатын болсақ, білім жүйесінің мықтылығы Батыс Еуропа елдерінде де бар. PISA-ны дұрыстап сараптап қарайтын болсақ, Еуропаның елдерінде сол ОСР балдармен сол деңгейде немесе содан жоғары. Яғни төмен емес Батыс елдерінде айтады. Тіпті сол АқШ, Ұлыбритания, Еуропаның біраз елдері барлығының дәрежесі жақсы. Бірақ олар рейтингті көш бастап тұрған жоқ әрине. Бірақ ортасында да ортадан төмен де емес. Олар ортадан жоғары.
Менде бір сұрақ туындайды. Жалпы осы мысалға Сингапур болсын, жалпы Макао, Тайвань, Жапония, басқа Финляндия деп айтып жатамыз, олар осы пизаға бір арнайы дайындалады ма? Әрине. Олар дайындалып кәдімгідей осы тесттен жақсы өтейік, осы бізге мақсат дей ма? Жоқ әлде жалпы білім жүйемізді реттейікші, білімді сапалы қылайық, сосын кейін өзі ақ пизаны реттеледі деп келдім. Әлде қалай олар? Жерде түсіну керек, бұл пизаның көп дамыған мемлекеттер пизаға бір ұлттық білім жүйесін реттейтін бір құрал ретіне қарамайды негізі. Олар жалпы халықаралық білім кеңістігіне қатысы болсын, халықаралық зерттеушілерге бір сүйенетін, сүйемел болатын бір үлес болсын деп қатысады негіз. Сол тұрғыдан айтуға болады. Әрине де бұлар арнайы алдын ала дайындалу деген ондай жоқ. Себебі алдын ала дайындалған нәрсені, сен нәтижесі маңызды болған нәрселерге сен алдын ала дайындаласың. А жаңа сіз эфирдің басында айтып қалдыңыз. Ну, эфирге кірмес бұрын біздің елде арнайы дайындалған сияқты деп та. Себебі қай мектепке баратынын білді дедіңіз, тіпті тестерім осылай ма? Енді сияқты емес, алдын ала дайындалады бізде. Біздегі тәжірибе солай. Алдын ала мектептерді, кез келген мемлекетте, әр мемлекет өз белгілейді мектептерді. ПИЗА-ның ұйымдастырушылары методикасын жібереді, айтатын бізге осындай оқушылардың, сол 15 жасар оқушылардың осыншама бір шамамен 10 шақты пайызын ба, несте қамту керек дейді. 5-10 пайызын қамту керек дейді. Жалпы оқушының? Жалпы 15 жасар өзінің мемлекетінде орналасқан оқушылардың 5-10 пайызын қамту керек деп айтады. Сосын мемлекеттің өңірлеріне сәйкес әр өңірден де өкілеттік репрезентативность болу керек. Бізде шамамен 7-9 пайыз қамтылған әр өңір. Сон есептей келе, сол методика сәйкес Қазақстаннан бір 570-ге жуық мектеп іріктеліп 20 өңірден. Соның ішінде бір 19,000 ба, 20,000-ға жуық 15 жасар оқушылар анықталды. Солардың барлығы сол 22 жылдың сәуір мамыр айларында осы емтиханға отырды. Бірақ ол ресми компьютерде өтті, бірақ оған дайындық одан алдын басталды. Ол ақпарат бар ма? Ол рас қой, а? Ол рас ақпарат. Себебі біздегі түсінік кішкене басқаша сияқты. Бізде жақсы көріну ма ең басты сонда? Жоқ, бізде, мен ойымша, бізде кез келген саланы алып қарасаңыз, бір рейтингтерге біз өзіміздің бір статусымызды көтеру үшін қатысатын сияқты. Орын үшін ба? Орын үшін, а? Себебі біз... Білімнің сапасын реттеу үшін емес, проблема минустарымызды ақтау үшін емес? Өзіміз үшін емес, өзге үшін біздегі рейтингтерге қатысатын. Неге, мен өзімнің жеке ойым, біз енді дамушы ел болғаннан кейін, біз анау дамып кеткен, алға кетіп қалған елдерді бір нәрсе дәлелдеу керек. Комплекс па? Енді ол бір бәсекелестік деп айтуға болады. Енді ол сол мемлекет қызметкерлердің өздерінің сондай түсінігі. Комплекс қой? Синдром отличника деп па? Синдром отличника деп айтуға болады. Сол көзге жақсы болсын. Мектепті бітіретін, университет түсетін тест. Соның өзіне енді әртүрлі бізде болған жағдайларды айтайын. Жаңағы алтын белгі мектептен алатын болып, соны дәлелдеу мақсатында жаңағындай бірулерді жалдап, ентінің жаңағы бір жалған балын алу мақсатында жұмыс дегендер барды бізде. Сондай мақсатты жұмыс дейді. Бірақ бәрібір сосын ертең шетелге түседі. Бірақ жаңағы алтын белгіні дәлелдеу мақсатында мектепте алтын белгін келісіп қойған, одан кейін ентінің, ұбытының результаты соған сәйкес келіп, содан кейін жаңағы университетте білім төмен болмас үшін барып шетелге оқуға түсіп кетеді. Ақылы. Сондай жағдайлар көп бізде. Ол біздің жаңағы қоғамның санасында жатыр. Айтқым келген нәрсе, біздің мемлекетте осындай рейтингтердің мән мағынасы біздің мемлекет қызметкерлер үшін өте зор. Олардың былай айтқанда жұмыстарының бағалаудың басқа тетіктері болмағандықтан осындай рейтингтерді жиі пайдаланады. Тіпті мынау университеттердің рейтингтерін алатын болсақ, мысалы QS деген рейтинг бар, Times деген бар. Бізде министрліктің ресми сайттарына қарасаң, Times-тікін бөліспейді, QS-тікін көрсетеді. Неге? Себебі QS рейтинг бойынша біздің ұлттық университеттер жоғары орындар орналасады,
методикалар себебі басқаша және жеңілдірек. Бірақ Таймстың рейтингтерін қолданбайды. Себебі ояқта біз мыңнан бұлай қарай. Бұлай қарай, иә. Дұрыс. Да, келсем сізбен, қараңыз. Міне қазір графикада көрсетіп жатыр, бізде Сингапур және басқа елдер. Корея, Қытай алғашқы бестікте мысалға. Алғашқы бестікте осы бес мемлекет. Енді Қазақстан 49-шы орында. Қараңыздар, Эстония жаңа сіз Финляндия қалдыңыз ғой, Европа мемлекеттерінің арасында алғашқы орын иеленген. Эстония мектептерінің басқа жалпы Европа мектептерінен білім беру артықшылықтары бар ма, әлде қалай жалпы? Эстония өзі қызық мемлекет, бағана өткен тарихы біздің Кеңес одағына бағанағыдай мемлекеттерді айтып жатады ғой. Кеңес одағына былай қатысы болған, мәдени тұрғыдан, тіл тұрғысынан Финляндияда соған келеді. Эстонияда біз сияқты енді КСРО-дан шыққан кезінде, иә. Бірақ ал ресми мектептер биыл рейтингке қатыстырылмады. Солай-солай. Иә, қатыстырылмады. Эстония өте, біз өзіміз осыдан 5 жыл бұрын арнайы барып сол тәжірибені зерттедік Эстонияның. Не артықшылықтары болды оларда? Бірінші артықшылығы ол кішкентай мемлекет, халық саны қателеспесем 5 миллионға жетпейтін шағын ғана мемлекет, өте компактный былай айтқан кезде. Сингапур да өте кішкентай. Мына көп мемлекеттердің ерекшелігі артықшылығы кішкентайлығында және әрине олардың жүйелерінің басқарылуының жеңілдігінде. Осы жерде ренжімеңіз, бірақ сұрақ қоюға тура келіп тұр. Бұл жерде енді проблема шығады. Кішкентай, компактный, басқаруға ыңғайлы. Бізде үлкен, барлығын министрлік өзіне алып алған жауапкершілікті, барлығына мен жауап беремін деп. Яғни проблеманы шешу үшін мүмкін жауапкершілік әкімдерге қоямыз. Яғни әр регионға, мысалы, Солтүстік Қазақстан, мен болды Солтүстік Қазақстан облысының әкімімін, Құмар Ақсақалов, әлде кім екенін қазір білмеймін. Сол мен осы жердің жауапкершілігінде болды. Өте дұрыс сұрақ сұрап отырсыз. Бір қызығы, мен бүгін мысалы эфирге келмес бұрын министрліктің ресми нелерін позициясын ба? Позициясын түсінуге тырыстым. Позицияның бір бөлігі мысалы біздің бұрынғы әріптесіміз Асхат Аймағамбетов, қазір сіздің әріптесіңіз мысалы. Қоймай жақтап жатыр. Айтайын деген, мысалы министрліктің Telegram каналында қарадым, мысалы Ғани Бейсенбаев дамудың 5 бағытын белгілеп отыр да, келесі білім сапасын жоғарылату үшін 5 бағыт деп айқындап отыр. Бірақ қашан жазыпты? Бүгін, осы кеше, бүгін осы пиза шыққаннан кейін келесі. Енді сол жерде бір сараптап қарайтын болсақ, бір қызығы, 5 бағыттың барлығы да менеджментке қатысы жоқ. Бізде Бізде былай айтқанда технический дейміз ғой. Техникалық, стратегиялық емес мәселелерді көп айтады да, бірақ стратегиялық мәселелер келген кезде бағанағы көп айтылмай қалады. Мысалы дәл сол министр мырзаның да айтылу керек нәрселердің бірі ол менеджмент, сіз айтып отқан басқару жүйесін қозғау керек деп ойлаймын. Себебі қанша жылдан бері қанша министрлер ауысып жатыр, бірақ басқару жүйесіне оңды өзгеріс енгізген министрлер болған жоқ. Болған жоқ. Мысалы, мен ойыңыз білетін, Олжас Мырзам әңгіме қосақ. Олжас Мырза, сіз өткенде хабарға келген кезде талқылауға, Алматы, Астана қалаларын басқа аймақтардағы мектеп оқушыларының білім деңгейі өте алшақ деген болатынсыз. Жалпы ауыл мен қаланы. Оны айтуға сол кезде бір сәл уақыт жетпей қалды. Осыны бір таратып айтасыз ба? Осы біздің негізгі тақырыпқа келіп тұрған сияқты. Мен енді бұл да рейтингке тікелей әсер ететін. Иә, рейтинг осы пизаның көрсеткіші ол ауыл мен қаланың айырмашылығы. Мен қазіргі соңғысында бұл қысқарды, бірақ алдыңғы жылдары бізде енді ең топы Алматы мен Астана алатын болсақ, сосын жаңағы ең сапасы төмен Атырау облысы қазір, Түркістан облысы. Сол облыстардың ауылындағы мектепті алатын болсақ, бір 4-5 жыл айырмашылық көреміз. Оны жаңағы пизаның өлшемі бойынша 30 балл болса, 30 балл бізде бір жыл алшақтықты береді. Осында бізде проблема бар. Ол енді біздің аймақтық специфика, жаңа айтылып өткен, біздің жаңа территориямыз үлкен, 9-шы территория, одан кейін жаңағы ауылдардың, кейбір ауылдардың жаңағы шағын малокомплектный школа дейміз ғой. Солардың малокомплектный школа түрі болуы, одан кейін қаладан облыс орталығына өте алшаға орналасқан. Комбинированный кластар болады, ол жерде жаңағы 5-ші 6-шы класс бірге оқиды деген сияқты әңгімелер болады. Тағы да бір проблемасы, ол жаққа жақсы маман бармайды. Жақсы мұғалім бармайды да ол жаққа жұмыс істеуге. Сол жақтағы әйтеуір бар мамандар жұмыс істеп жатыр. Сондықтан бұл жерде бұл алшақтықты жою үшін тек қана цифрлық технологияларды қолдану керек. Ауылдың баласы, мысалы үшін біз әрқашанда алдында да айтып жүретін нәрсе, ауылдың баласы ауылда туғанына кінәлі емес. Ол конституциялық тең құқығы бар, сапалы білім алуға. Сондықтан бұл жерде министрлік тарапынан
сол балаға жана қаладағы білімді цифрлық технологиялар арқылы жеткізу керек. Министр келе ме сіздерге есеп беруге, жалпы сөйлесуге? Не дейді сіздердің сұрақтарыңызға? Осы сұрақтар қойыңыздар, мысалы, яғни қала мен ауылдың баласының алшақтығы, сосын кейін жалпы банальды сөздерді істейміз де, біз көбінесе нақты бір жоспарлармен, стратегиясымен танысыздар ма? Мен өзім қазір... Көңілдеріңіз тола ма жалпы? Мен жалпы көңілім орташа деп айтайын. Өйткені бір жасалып жатқан мардымды бір эфирде мақтау айтатындай шаруа жоқ. Әлі сол соғыс, мұғалімдермен соғыс, анамен соғыс, мынамен соғыс, іштей бір андай бір әңгіме болып жатқан нәрсе де, бір нақты бір қадамдар жоқ та. Бізде қазір бұл жаһандық бұл жарыс болып отыр ғой білімнен. Бұл білім артында, бұның білімнің артында экономикалық байлық жатыр. Бұл білім болмай, біз экономикалық жақсы жетістіктерге жете алмаймыз. Сондықтан бұл қазір жаһандық жарыста біз қалып қоя алмаймыз. Сондықтан министрлік тарапынан бір нақты бір батыл қадамдар керек та, біз оны мен жеке өзім көріп тұрған жоқпын. Жалпы министр өзі PISA деген түсіне ме екен дегенде мен сұрақты ондайды. Қазақстанның дәл бүгінгі оқу бағдарламасы енді, иә? Біздің аталған рейтингте енді 54-тен 46-ға көтерілді, 49-ға көтерілді, иә? 54 болды, қателеспесем, әлде қанша болды? 18 жыл 69-шы орынға алды, қазір 46-шы орынға көтерілді. 49-шы орынға. Бұл жетістік деп қабылдай аламыз ба? Бағаны бағдарламаның басында айтқандай, бізде алдын ала дайындалмай соны тапсырса, бүкіл 15 жасар балалар, мен ойымша нәтиже сол 2018 жылдан қатты өзгеріс болмас еді. Негізі, сіздердің бағалауыңыз бойынша. Мен ойымша 2018 жылдары болған PISA-да қайта алдын ала көп дайындық жасалмай қатысты 15 жасар балалар. Ол кезде өзім де қателеспесем, сол гарантияда істеп жүрген кездерім, сол кезде де бізге алдын ала ақпарат келген. Осындай мектептерді таңдап, сосын соларға бағанағыдай PISA-ға дайындық жұмыстар жүргізілсін деген. Тапсырма келді ма? Иә, сондай бір нелер. Үнемі ресми ғой болып тұрады. Иә. Yeah. Ресми болып тұрады. Айтып отырмын, біздегі түсінік солай, алдын ала дайындалып. Себебі біздегі... Кімді алдаймыз сонда біз? Бұны алдау деп қабылдамайды ғой. Бұны қалай енді? Сосын біз пост жазамыз, мақтанамыз. Бұл жерде былай да, бұл істермен айналысатын жауапты тұлғалардың мен ойымша сол дамыған елдерде PISA қалай өткізілетін, қалай ұйымдастыратын олар көпсі білмейді. Мүмкін біздің министрлік барып ол жақтан тәжірибеден өтеді арнайы солардың министрлігі. Мына жақсы рейтингте тұрған елдердің барып сол білім жүйесін зерттеп, соның менеджментін зерттеп осы жерге енгізу керек. Міне, батыл қадам болады да сонда. Бірақ біз не істейміз? Біз жаңағындай компьютерді қосып қойып, бұл тесттерді анда-мұндан шығарып, былтырғы тесттерді, алдындағы тесттерді алып, үйтіп-үйтіп балалар дайындаймыз да. Түсінік сондай болғаннан кейін солай түсінгенше жасап жатыр біздің деңгейінше, өз деңгейінше жасап жатыр. Ал бұдан енді түсіністікпен қарайық. Бұдан біз түйетін маңызды мәселелер бар да. Ол 69-шы орын болсын, 49-шы орын болсын, ол екеуі де жыланышты, аянышты жағдай негізі. Мемлекет қызметкер тұрғысынан бір прогресс болу ол олардың жұмысының бір нәтижесі ретінде көрінетін шығар. Ол дұрыс. Олар өздерінің жұмысын айту керек. Біз осылай жұмыс жасадық, сол жұмыстың нәтижесінде осындай прогресс болды деп. Бірақ жалпылама бәрін алатын болсақ, ұлттық деңгейде бұл ешқандай да бізді былай айтқанда комфортный зонаға кіруімізге рұқсат бермеу керек. Біз анау неге біз Япония, бағана Финляндия, Эстония сияқты рейтингтің Азия мемлекетіміз ғой бізде. Неге біз соны алғашқы ондығына қашан кіреміз деген сұрақ сұрамаймыз? Мысалы, неге алғашқы ондыққа кіру үшін біз не істеу керекпіз деген сұраққа жауап алмаймыз. Түбегейлі оқу жүйесін өзгерту қажет па? Не істеу керек сонда? Өте қарапайым негізі. Бірінші кезекте ол қазір бет алып жатқан мәселе бар. Ол қаржыландыру білім саласын. Мектептерді қаржыландыру. Аз ба қаржыландыру? Қазір былай ғой, инфрақұрылымға қаржы жұмсалып бастады. Мынау жайлы мектеп аясында. Бізде жемқорлардың ақшасына мектеп. Иә, ол жақсы бастама. Сосын мынау ұстаздардың жалақысын көтеруге қаржы жұмсала бастады. Бірақ екеуі де өкінішке орай жеткіліксіз де, егер біз ұлттық деңгейде білім сапасын барлығына бірдей мықты қыламыз десек, бізде былай элитарлы білім мықты, яғни 1% бағанағыдай білім инновация лицейі, Назарбаев зияткерлік РФМШ, сосын мынандай ата-аналардың ақысымен төленіп оқып жатқан халықаралық мектептерде, жекеменшік біршама мектептерде 1% элитарлы білім бар. Бірақ тіпті мынау осы алысқа бармай Астана қаласының мемлекеттік мектептерін алып қарайтын болсаңыз, олардың барлығы екі ауысымды үш ауысымды. Бізде ол да өтірік айтылған нәрсе. Мен бір күзде бір мектепке бардым,
баласан мен проектнің мойшы санасақ, бұл 4,5 ауысын бұл. 4,5 ауысын бұл. Соны олар әлі мойындамай тұр, 2 ауысын деп бізде. Мәселе бізде өте... Ешқашан болмайды. Былай, кешенде комплексінен келу керек та, кәдімгі мақсат ету керек. Біз бір сондай балаларды азынан кешке шейін оқитын білімен қамтамасыз етпей, сапалы білім ала алмайды оқушылар. Себебі, мына қазір тіпті мына трендтегі мәселе соңғы не, балалардың сериал шығып кетті ғой, не еді ата? Слово пацана. Мысалы, соны көп сынап жатыр. Бірақ көрген жоқ өзім. Көп сынап жатыр. Оның барлығы балалар бұзықшылық неге болады? Себебі олар қолы бос, уақыты бос. Мысалы, түске шейін оқиды. Сосын Алматы жақта төбелес болды. Түске шейін оқиды да, түстен кешке шейін бос жүреді. Олар ештеңемен қамтылмаған. Көресіз бе? Сондықтан бізде жүйелі шешетін болсақ, ол мына инвестицияны тартып, жерлерді бөліп, жан басына шаққан қаржыландыру қазір бөліп жатыр. Оны көбейтіп, салықтан босатып, мысалы қазір салықтан да босату керек түбегейлі. Білім жүйесіне ақшаны құя беру керек. Сол кезде біз қандай мәселеге келеміз? Бірінші мәселе, екі ауысымды жүйені шешсек, ұстаздар бізде әлі күнге шейін сағаттық жүйемен айлық алады. Білесіздер ме? Оның үлкен проблемасы ұстаздар өздерінің мектеп директорлеріне тәуелділік пайда болады. Жыл сайын барып өздерінің сағаттарын қайтадан келесі жылға былай айтқанда дәлелдеу үшін алдынан өту керек өз директорлерінің. Сағатқа деген талас, былай айтқанда нездоровая культура қалыптасады ұжымның ішінде. Мықты былай айтқанда сағатқа ұмтылыс бар жерде ұстаздар басқа бір мықты ұстаздың келуін қаламайды. Сондай бір өкінішке орай жаман қасиеттер пайда болуға орта ашылады. Мысалы, көп жас ұстаздардың өздері де мектепке келіп, қазір зерттеулер бойынша 3 жылға шыдамай кетіп қалып жатыр. Неге? Себебі былай айтқанда сондай орта бар да. Түсінікті. Бір күн бұрын жалпы мен министрдің өзім жұмысын сынап, стратегиясын жоқтығын, нақты бір бағыттары түсініксіз екенін жазғаннан кейін оқу ағарту министрлігінің мынадай жоспары бар екенін олар телеграмға өздері жариялаған екен. Түсінбедім, осы күнге дейін неге жарияламады олар? Оқу жылы басталған кезде неге жарияламады? Ол біріншісі білім берудегі өзгерістердің мың көшбасшысы кадрлық резерві. 21-ші ғасырда дағдылар мен құзыреттерді дамыту үшін оқу бағдарламасын жаңарту. Банал сөз ғой. Дайындық тәсілдерін жетілдіру, педагогтарды қайта даярлау, жайлы мектеп ұлттық жобасы, енді бұл түсінікті, президенттің сапаны бағалаудың ұлттық жүйесін трансформациялау, міне осы бір түсініксіз сөздер. Жалпы бұл жоспармен біз алдағы уақытта нәтижемізді жақсарта аламыз ба? Атауы әдемі, бірақ қалай іске асырады? Сіз айтпақша цифровизация жоқ. Бұны іске асыру үшін енді қала мен ауыл мектептерін арасын жақындату деген сөз де жоқ мысалға. Бұл жерде енді бұның барлығы екі ауысымды бір ауысымды қыламыз деген де сөз жоқ. Әдемі лозунгтар. Басқару жүйесі жоқ. Иә, біз ол мәселе оны қалай атағанымызда емес. Біз жүйеде нақты не істейміз. Ондай нәрсе көп аталды осы күнге дейін. Мен өзім талай нәрсе естідім. Естіген кезде өте әдемі, құлаққа жағымды, бірақ артына келген кезде ол орындала ма, қай күйде орындалады, оның индикаторы қандай? Біз қандай мақсатқа жетуіміз керек бұл жерде? Біздің мақсатымыз мынау 5 реформа болсын, 10 реформа болсын, 25 реформа, біздің мақсатымыз не бұл жерде? Оның соңғы мақсаты жоқ. Бұл жерде жаңағындай құлап қирап жатқан біз заборды қайтадан сырлап қойған сияқты шаруа болады. Бізге нақты жүйелі проблемалардың шешімі керек. Бұл жерде енді қалай әдемі атағанмен сол жүйелі проблемалардың шешімін мен өзім жеке көріп тұрған жоқпын. Оқу ағарту министрлігі өзінің пресс-релизінде Қазақстан математика және жартысы бойынша топ 50 елдің ішіне кірді деді. Топ деген ол үздік деген сөз ғой енді былай айтқан кезде. Топ 10 десем мен түсінемін. 81 елдің ішінде бұл сөзді қолдану қаншалықты этикаға келеді? Бұл да жаңағындай лозунгтық не ғой? Әйтеуір біз министр өз тарапынан мысалы үшін біз қиын жағдайда едіміз деп мен айтады деп батылдығы жетеді деп айта алмаймын. Негізі мойындай алмайды. Жапония, Оңтүстік Корея болса, ол жерде министр келіп халықтың алдында пресс конференция келіп басын иіп кешірім сұрайтын еді. Бізде ондай жоқ. Біз жаңағы ауырып жатсақ та ауырымызды жасырып өлеміз да. Министрліктен ондай батылдық жоқ. Андай мен ондай әлі министрліктен бір адам көрген жоқ. Ол бізден қателік кетті. Біз қазір топ 50 емес, бар жоқ қатысқан 81 ел, соның жартысынан ары қарай асып кетіппіз деген бір бізден кешіріңіздер деп халықтың алдында бір кешіріңіздер деген бір бас ию болған жоқ та, бұл болмайды та. Біз сол жерде талап ете алмайды ма жалпы? Не, біз депутаттар талап етеміз ғой. Мысалы, түсіндіруін неге бұлай болды? Неге біз 49-дан? Міндетті түрде талап етеміз. Жатпа деген сияқты.
ол енді пиза енді шықты ғой, біз енді алдағы келген кезде міндетті түрде талап етеміз, ол эфирлерде болады. Оны естисіздер, көресіздер. Міндетті түрде оны талап етеміз, одан кейін ол талаптан кейін ары қарай қандай жұмыс жоспарларыңыз бар, не істейсіздер деген ондай да сұрақтар қойылады. Түсінікті, түсінікті. Енді бізде 2-3 минут қалды, бірақ 2025 жылы қайтадан пиза жарияланды. Сол кезде қандай көрсеткіш болуы мүмкін? Қазіргі жүйемен. Егер де алдын ала дайындалмай бәрі тапсыратын болса, қатты өзгеріс болмайды. Осы деңгейде. Кері қарай кетуіміз мүмкін бе? Не кері кетеді, егер дайындалмай тапсырса, не осы деңгейде қалады, қазіргі көрсеткен деңгейде. Яғни ол дегеніміз қатты аса бір прогрестің болмауы деген сөз. Кім назар аудару керек? Бұл негізі менің ойымша. Президент? Президенттің түсінікті, енді әртүрлі жағдайымыз бар, әртүрлі сұрағымыз бар повестікада. Бірақ президенттің бірінші сұрақтарының бірі болу керек міндетті түрде білім. Өйткені біз ел боламыз десек, жаңағы бесігіміз деу керек. Ұлттың болашағы сол білім, балалардың білімі. Қазір 15 жастағы балаларға дұрыс білім бермесек, ертең олар жаңағы болашақта дұрыс маман болмайды, маргиналдық топтар болады, жаңағы әлеуметтік масылдық болады. Соның барлық проблемасы осы жерде жатыр. Мен ойымша президент әрине де бірінші кезекте өзінің назарында ұстау керек, себебі сонда үлкен резонансты мәселелерді біз жиі байқаймыз. Президент өзі араласып өзінің несін айтып отырады ғой. Білімнен асқан резонансты мәселе жоқ сияқты. Қазіргі мынау жағдай ол өте күрделі жағдай. Прогресс болғанмен әлде бір назарда ұстап қадағалап дамыту керек, тоқтатпау керек. Бірақ одан бөлек жалпы халық, ата-аналар талап етілу керек па? Барлығы білім саласын жетік назарда ұстау керек деп ойлаймын. Түсінікті. Бізде бір минут қалды. Жақында депутаттар, сіздердің әріптестеріңіз сабақ кезінде телефон қолдануға шектеу қою туралы бастама көтеріп, бұл біраз мәселені шешетінін айтып, дәлелдеп, тіпті пизаның өзінде осындай сөздер болды деп комитет жетекшісі де көрсетіп жатыр. Қалай ойлайсыз, жалпы бұл қазір ең маңызды мәселе ма осы білім саласында? Бұл өте ұсақ мәселе негізі. Бұл егер ұстаз мықты болса, мектеп басшы мықты болса, сол сыныпта шешілетін дүние негізі. Депутаттың деңгейінде көтерілетін мәселе емес па? Заң парламент деңгейінде көтерілетін мәселе болғаны өте аянышты. Түсінікті. Біз бұл тақырыпты әлі де тағы да талқылаймыз, мен ойлаймын. Құрметті Асхат Аймағамбетов мырза, бүгін тоқтамай жарияладыңыз пиза туралы, мүмкін осы студияға келіп талқылауға дайын болатын шығарсыз, себебі сізге сұрақтарымыз көп. Мүмкін уәдеге келесіз, министр кезіңізде не өзгерттіңіз? Мүмкін Ғани Бейсенбаев, сіз бір заттарды айта аласыз, не өзгертіп жатқандарыңызды нақты? Себебі халықта сұрақ көп, жалпы қоғамда сұрақ көп. Пиза енді 2025 жылы өз зерттеуін жүргізіп, сол кезде біз жаңадан құрылған министрліктің жұмысының нәтижесін көретін боламыз деген сенімдемін. Бүгінге осы, келесі эфирде жүздескенше. Рахмет сіздерге.